Бір вақтың өзде торта вазифаны бәчіреген робот ихтирочысы бұл Жахонгер. У 16 яшды. Бұл көчава ауырларын сыпырып тұрған пай. Өзі сыпырып, ақлатын олып, чайын бөлмасылық үшін суам сепіп кетады. Бір вақтың өзде төртті ішіні бәчірады. Бұл роботтың қаттарық сыпа бөлсегер, қаттылы шеям олады. Қолының майданыға қарап кетті үкічік болуучы робот ясалышы үшін 2 ай вақт сарфланген. Бұған құдышына аппаратлар қойылған, торты боладыған. Мана бұл шыланғы, ама мұсырлар. Мана бұңға келіп түшады. Балайына деген фонарлар ғам қойылған. Кеш құрын ғам сыпырсақ бөләді. Сыпыручы робот кәбі Жахонгер томандан қылынген ихтиролар соны жамы елікті. Шулар қаторды электромеханик велосипед ғам бар. Құлайлық томанлары көп, мана көрсетам. Бұл велосипедінің ама шароиды бар. Фонарлар, камера, орқаны көріп тұрыш үшін. Ба, велосипедіне бронжы бүзіліп болса, төлігі үйкі. Ба, олдың томаныңға телефон түткейші, ба, сигнал жойлашқан. Бұл велосипедім 20 дақиқа механик олды, 20 дақиқа электроник олды, харакатланады. Рометан тұмандағы 24-ші мәктәбді тақсыл олучы Жахонгер ихтиро қылышыны 11 яшыдан башлаген. 5-ші сыныф оқыстым, шу физика фаныға қызықып, тәжірибалаға қызықып, мана шу нәрселерін есегенмін. Яш ихтирочы халі юқары нәтижелерге ерішмеген, амма оның келечек рейджелері бар. Келечек рейджелері мана шу инсонларға керек бөләдіген ихтироларыны қаттасын есап, шу Өзбекистонның обройын көтәріш. Дилфуза Нәжмиева, Маркези студия.